Кәсіпкер Марат Әбиев Астанада заңсыз митинг ұйымдастырғаны үшін 15 тәулікке қамалды. Жүздеген адамды шеруге үндеген Әбиев рұқсат етілмеген митинг өткізген үшін және полиция қызметкерлерінің заңды талабына бағынбаған үшін айыпталған. Айта кетейік, 26 қараша күні Марат Әбиев ауыл шаруашылығын дамыту жобасын ел басшылығы қолға алуын талап етіп, Астанадағы цирк маңында жүздеген азаматпен шеруге шыққан. Прокуратура мен полиция өкілдері рұқсат етілмеген жиынға жиналмауды сұрап, көпшілікті кері қайтуға шақырған. Алайда Әбиев бастаған азаматтар қорғалжын тас жолымен шерулерін жалғастыра берген. Ал сотта жауап берген кезде Әбиев митингтің заңды екенін бір күн бұрын әкімдікке ескерткенін айтып, өзінің кінәсін мойындамады.